И ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Е, бүгін біз сендермен кешегідей челлендж, яғни тағы да бір белгісіз бір тұзақтарға байланысты мына машинамен жарысатын боламыз. Қараңдар, мына жерге «кола» деп жазып қойыпты. Ойынды бірден бастап кеттік. Ай, мынау мені итеріп кеткен несі? Ой, итеріп кетті анау. Мен қазір екінші орында тұрмын. Короче, достар, басталмай жатып каналға лайк басып, комментарийлеріңді жазып кетіңдер. Сондықтан барынша каналды қолдаймыз, достар. Түрлі түрлі қызықты бір сұрақтар, яғни тұзақтар беріледі бізге, сол тұзақтардан өтуіміз керек. Ендеше кеттік. Ал қазір бірінші орында кетіп бара жатырмын мен. Так, көрейік енді, қандай тұзақтар келеді екен бізге. Кірдік уже, тұзақтар мекеніне кірдік. Мына жерде төрт машина. О, мына жерді қараңдар! Ай, түсіп кеттік мына жерден. Ай, түсіп кеттік. Тағы да ана жерден бастаймыз. О, мына жерден. О, мынау қиын ғой мынау, по идее. Ой, екінші орын болып кеттім ме мен? Жоқ, әлі бірінші орын. Қиын, мына жерден барынша басып өту керек. Ай, мына қараңдар, қалай кетіп бара жатырмын мен қазір. Ай, мынау өте қиын тапсырмалар берген бізге. Так, ой, мына жақтан өтіп кеттім ғой мен. Қайтып басынан бастады. Екінші орында кетіп бара жатырмын мен. Екінші орын, жаңағы бір машина озып кеткен екен бізден. А, барынша. О, мына жақта жүр. Мына жерден тоқтауымыз керек па, по идее? Жоқ, тоқтамасақ болады екен. Машинаны дұрыс бұруымыз керек, главный. О, қараңдар, мен мына жерге жеттім. Ей, мына тағы да түсіп кеттім, бірақ мына жақтан бастадым қайтып. О, мына қараңдар, қалай айналып тұр! Енді мынаған тимеуіміз керек. Қалай өтсек болады мынадан? А, жоқ, мына жаққа өтуге болмайды екен. Қараңдар, машинамды өртеп жіберді. Мына жерден өтуге болмайды, яғни былай айналып өтуіміз керек сияқты. А, осылай өтуіміз керек. Ой, ай, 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 түсіп кеттім ғой, түсіп кеттім мына жерден. Так, басынан бастап көреміз енді. Зор екен, бірақ мына тұзақтар че-то пока қиын болып жатқан жоқ, бірақ сонда да мына жерден түсіп кетіп жатырмын мен. Енді көреміз. О, мына жер, беске жеттім мен. Ай, түсіп кеттім. Мына самолет тұр екен ана жерде, судың астында. Онда тұзақ қойып қойған. Мына жерден өту ыңғайлы, оңай бізге. Так, стрелка, мына жаққа асықпауымыз керек, асықпауымыз керек. Ай, енді, ай, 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 жеттім, жеттім. Так, енді самолеттің үстімен қайтып мына жаққа. Енді қай жаққа? А, мына жерден оңға қарап. Достар, байқасаңдар, Роблокс ойынына ұқсайды екен, иә. Тұзақтар Роблокс ойынына ұқсайды, бірақ, а, мына жер өртеп жүрмей ма? О, өттік, сәл қалды, сәл қалды. Енді мынандай тұзақтар, бұл қиын емес. Алда әлі талай қызық, қызық, қызық тұзақтар бар, достар. Сондықтан каналға міндетті түрде лайктарыңды басып кетіңдер. Так, бірінші орында келе жатырмыз, короче, біз. Вау, қандай тұзақтар дайындап қойған бізге! Мынаны қараңдар! О, түрлі түсті, иә. Ма, жай жүруіміз керек, жай, жай, жай қозғалуымыз керек. Астындағы суды қараңдар, суға түсіп кетуіміз әбден мүмкін. Сондықтан жайлап жоғарыға көтерілейік. Баллон түсіп кетпеу керек. Баллон, баллон түсіп кетсе, полный түсіп кетеміз біздер. А, мына жақта кәдімгідей көтерілетін жер тұр. Енді көреміз, мына жерден тез, тез секіруіміз. Ай, ай, ай! Е, мынау қайтып бастағаным қалай кетті? Тура жеткен кезде түсіп кеттім ғой. А, енді бізге бәрібір болып қалды. Енді барынша тез айдауымыз керек, өйткені жетуіміз керек. А, о, жеттік, жеттік, достар! Жаңағы бері өйстіп ойнамаған екенбіз ғой. Так, енді мына жақта не бар? Ай, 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 ана жерден қатты секіруім керек екен ғой мен. Мына жерден барынша газды басу керек. Арттан бастайық сәл. Ай, түсіп кетпейміз. О, енді барынша секіреміз. Ал, кеттік, кеттік, кеттік! Қараңдар! О, жеттім мен. Жеттім. Так, енді о, мынаны қараңдар, қалай ұшып бара жатыр. Машинада бұрылмайды, тоқтауымыз керек. Ай, тоқтадық. Тұзақтар қандай қиын, е? Қиындап бара жатыр бара-бара. Бұл GTA 5 ойын, достар, короче, челлендж. Қазір өткендегі видеоларды көрсеңдер болады. Дәл осындай челлендждер болып жатыр, короче. Көреміз енді. Жеңе аламыз ба, жеңе алмаймыз ба? Бірақ бірінші орында келе жатырмыз біз. Алдыңғылардай. Бізге зор машина берілген, иә? По идее, ННН машина сәл-сәл ұқсайды ННН-дікіне. О, мына жерде тағы бір старт тұр екен. О, мына жерден қайтып артқа дей ма? Жерді қайтып, а, қайтып дәл осы жолмен артқа қайтуымыз керек па біз? А, иә, иә, бізге сондай бір не берілген екен. Қайтып артқа қайтуымыз керек, короче. Жай, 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 мына жерден асықпайық. Асықсақ өліп кетеміз, короче. Жай, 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 барынша. О, мына жер сәл үлкейді. Ал, кеттік онда, мына жерден басуымыз керек до конца, газды басайық. Уху, о, мынау енді келе жатыр. Мен жүрген жолда әлі біраз жүру керек. Анадан озып бара жатырмыз біз. Так, енді қай жаққа? Тұзақтар зор екен, е, мынаның, е? Тұзақтар керемет. Так, жанмен жүруіміз керек мына жермен. Ай, секір. Уау! Ай, түсіп кеттім мен. Дәл ана жерден түсіп кіру керек екен. Сондықтан мен орталармен жүрсем де болады екен. Ортамен жүрейік, ортамен. А, осы жерлер болады. О, қараңдар. Өттім, жан жақтың бәрі от, яғни мені қошеметтеп жатқан сияқты. Так. Мына жерден жоғарыға шығамыз. Жаңа біз келген жақ па мынау, или басқа жақ па? Басқа жақ сияқты, по идее. Жетейін деп қалдық па? Жоқ, әлі біраз жер бар екен. Так, келесі старттан өттік. Енді мынау. Мынау да жаңағы сияқты ортадан өту керек па? Иә, дәл солай ортадан өту керек. Өттік, бұдан смело өттік. Мынау не? Мороженое ма, немене бәле? Мороженое сияқты бірдеңе қойып қойыпты, иә. Короче, мынау да қайталанып жатыр. О, мына жерде машина нөмірлері ма, немене? Қараңдар, машина нөмірлері мынау. Осындайлармен бізге тұзақтар қойып тастаған. Е, мына. Қалай жүремін мен сонда? Что-то ана жерден қатты секіру керек пе, или? Барынша тез айдауымыз. А, жоқ, мына жақта тұр екен. Мен ары қарап секіріп жүрмін ғой. Мен қателесіп қалдым. Енді мына жерден секіру керек. О, секірдік. Болды. О, мына жерден айналамыз ба? Айналамыз, жаңағы бастапқы жерге келдік ау деймін. Ай, түсіп кеттім. Так, достар, осымен ойынды аяқтайық. Каналға жазылып, міндетті түрде лайктарыңды басып кетіңдер. Келесі жолы жалпы мен финишке жеттім бе, жеткен жоқпын ба, сол жайында видео түсіретін боламын. Сондықтан каналды барынша қолдап кетіңдер, достар. Сау саламатта болыңдар. Ендеше біз мына тұзақтардан келесі жолы міндетті түрде өтетін боламыз.